Бүгін Петропавлдағы Чернобыль апатында қаза тапқандардың құрметіне қойылған ескерткіш маңы қалың көпшілікке толды. Жерлестеріміз бірер сәттен соң монумент алдына гүл шоқтарын қоймақ. Бұл дәстүрге айналған шара. Солтүстік қазақстандықтар жыл сайын 26 сәуір күні алапат апаттың салдарынан көз жұмғандарды еске алады. Апат орын алған аумақта Қатжан Арықов жарты жыл әскери борышын өтепті. Ақсақал ол күндерді есіне де алғысы келмейді. Бойын күйзеліс сезімі билейді. Әр ер адамның өзінің отан алдында өтейтін міндеті бар деп. Сол біздің бойымызға түсті. Міндетімізді толығымен орындап келдік. Құрбандарды еске алуға Семей полигонында әскери борышын өтеген азаматтар да келді. Бұл жандардың тағдыры ұқсас. Асхат Төлепбергенов ядролық жарыс болған аймақта 2 жыл қызмет етіпті. Келешекте мұндай болмасын, атомның енді Чернобыль көрсетті, тағы да әлгі Нагасаки, Хиросимада көрсетті, сондықтан тиіштігі болсын, Алла Тағала келер сұрпақ жақсылықпен өмір сүруге жазсын. Жалпы дерекпен бөлсейік, Чернобыль атом электростанциясындағы апаттың зардабын жоюға 4,5 мың солтүстік қазақстандық барған. Қазіргі таңда олардың 200-ге жуығы ғана арамызда. Алдыр Айтбаев, МТРК.